Мен өзім 1925 жылы туғанмын. Мынау солтүстік Қазақстан облысы, осы облыс біреу-ақ Преснов ауданы. Ол күнде Спасск ауылдық советі Талғаш деген ауылда 1925 жылы дүниеге келдім. Содан бала кезімізде кішкене ойнап жүрдік. Сол біздің тұсымызда мектеп жасына кейін, ол кезде 8-ге толғасын алатын бірінші классқа. Соған дейін бала ойнап жүргенімізде ашаршылық келіп қалды. Оның өзі 2 жылға созылды. Содан енді елге колхозды біріктіріп, ауылда көшпелі қазақ, баяғы сыгандар сияқты қазақтар көшіп әрбір жерде 5-6 үйден отырды ғой. Соны бір жерге біріктіріп колхоз қыламыз деп көшіріп неғып атқанда ашаршылық келіп қайтадан бытырап, орыс арасында кетіп қойды бәрі. Мен солардың арасында жүріп өйтіп күн көрді. Орыстың картөбі, жемістерін жеп, бидай шықпай қалды ғой. Міне содан оны бітіріп, сосын кішкене басылғасын қайтадан елге оралып, елге келдік. Сөйткен шүрді 34-ші жыл болып қалды. Содан кейін бірінші классқа баруға, 9 жасымда өтіп кетіп, бірінші классқа бардық. Бастауыш классты бітірдік, 4-ті. Енді жоғары классқа баратын ол кезде бір ауданда, бірақ ауылда бар, 7-ші класс, 7 класстық. Одан басқа жер бәрі бастауыш. Енді сонда баруға тура келді. Әйтеуір менің бір сонда апамыз бар еді тұрмыста. Соны әйтеуір сағалап, солардың есімен барып, сол үйде тұрып, пәтерде 5-6 класты оқыдым. 7-ші класстың 1-ші жарты жылдығына шейін, жаңа январға шейін оқып, бітіріп, сосын елден адам жоқ, өзіміз басқа жерде, квартирде, ауылда қалған кейінгі бала, 2-3 бала, олар яғни жас. Сосын әрмен қарай жалғастыруға келмей қалды. Сосын оқуды тастап, жарты жыл үйге келдім. Келіп үйде көмектесіп, мал бар, не бар, соған көмектесіп жүргенде қар кетіп жаз болды, 41-ші сырасы соғыс бастады. Саған мәне. Содан кейін барып не істеу керек, күллі сыпырып елдегі барлығын 46 жасқа дейінгі түгел бәрін әскерге жинап алып кетті. Сосын қалған енді үйдегі шал кемпірлер 60-70-ге келген, 7-тен асқаны бар. Сосын жесір әйелдер қалды, бала шаға, одан басқа адам жоқ. Сосын бізді жегіп алып жұмысқа, қолымызға айыр ұстатып, бала күнімізді 12-13 жасымыздан бастап далаға апарып шөп жинатып, тырнауышпенен әйтеуір тырбыңдап көмек қылдық. Сөйтіп жүріп әйтеуір, содан уже 42-ші жыл болды. 42-ші жылы сосын күзді күні шақырып военкомат уже приписной бер, байы тұрыңдар деп. Соң 40-ші жылы январда уже повестка келді. Содан кейін бізді қыстың ішінде шана жегі 1-2 қарт адам бізді алып барып, Петропавл облыс военкоматқа әкеп табыс етті. Сосын осында келдік, мұнда келіп жинап барлығын, сосын бізді пойызға мінгізіп алып, шығысқа қарай бірақтар. Содан Бурятияға барып, Бурятияға жерінде военный городок бар екен, сонда карантинде болдық. Сосын сонда 1 жыл дайындады. Әскерлік несін оқытты, дайындап, сосын соны оқытады, сосын соны көрсетеді практически. Соны сөйтіп неғып жүрдік, сол 1 жыл өтіп кетті. Бұл 40-ші январында мен кеттім, 44-ші жылы. Сосын бізді шақырып алды, қайтадан эшелон келді. Соғыс бізді барып анау Германия, Москва мен Ленинградтың түбіне барып тұрды ғой, тоқтап. Сол арада ілгері бастырған жоқ, оборон ұстап тұрды. Содан наступлениеге шығып, әйтеуір қайтадан қуып, Украина мен Белоруссия жерін алып келген екен. Дәл сол Украина жерінде бізді алып кет, 44-ші жылы сонда келдік. Сонда 2-ші Украина майданы, 48-ші полкқа мен келіп қабылдандым. Сол 48-ші полкта сол соғыстың аяғына шейін сонда болдым. Румынияны, Венгриядан, сосын Чехословакия, Австрия, солардың астаналарын алды, тағы сондай қалаларын бәрін босатып, енді Германияның шекарасына келіп, өтеміз деп тұрғанда, хабарлады. Бұл 45-ші жылы апрельдің аяқ кезі. Сонда 30-ші апрельде біздің
Konev'tin armiyası, sosun Yukov'tun бастаған armiyası soltüstük jaktan kelip, ana Varşava arkalı, Polşa arkalı. Berlin'e giretti, Berlin'e kullu soldatlar bari bırakıldı o anda Praga'da ne kıvatır. Abaron tuta. Yerinde dene işkim de çok soldat deneni. Sular keletti, sıralı kırıp, özleri baratta 33 April günü Yeniz Toğuntu'ya, Kırgızistan'ın töbesine. Sonra biz bana antıktık dep kavarlayıp, kamadı ben yemiz gözümüzden. Sodan komandir polka gelip bir günü. So tegiş yatkamız, eşkanda komandı bolğanca, so kelip, stroyga otururuz, bari stroyga otururuz. O soldatlar, mine. Bakıttı boldunlar, ya soğusta ayaktardı. Onlar ucu kol götürüp, bana verildi tugul. Dep sonra kavarlar, sosunu kanlanlarımızda, nampasımızda bilmedik. Ya sonra ahir yağında şım bolup, ya sonra da, mine sonda jagday geldi. Sodan keyin Praga'da, so küllü barlık kuşların söyledi, Abaronga tögüz, nemesler tutaptırgan. Ana degov yendergi, nege sulta gelgenden keyin özlerinden küllü nesin bärin tastap, kolların kötörüp, sonra özleri berildi. Sodan ana nelerinde bärin jiynap, Germaniyanın yerini tüköt tastap alыңдар dep, bizdeki komandı verdi, komanderler. Tık diyen kalmasın, ana Evropa'nın belbet elinde bir nerselerin kalmasın. Aslında gizli şeyin jiynap bärin özlerinin yerini tastap aldı. Sonunda 11. mayga şeyin, onlar sonra tasıp bitirip boldu. Sosun motorda da yıkacaktın neyse, aktiga kol koydu. Olmaya kapitülasyon, yeni gelip onlara kol götürmek işinde de. Sonra verdik degen, sosun kol koyup, sodan 9. mayda, öldürü sonda kedisip, Cengiz Günü de belgili, 9. may Cengiz Günü oldu. Sonra sosun kaytadan özümüzün ilgi Granitsaga geldik, kaytadan Ukrayna'ya gelip, sonra soldat da sosuna burungu ülkönleri alıp ketken, yani 42, 43, 40, 37, Soşamadağılardan barlığın alıp getir kalganların, sonun barın endi üylerine kaytardı. Sosun 25. yılı bizde alıp kaldı. İlgi akırı biz, 26. sılığıdan bir tanıtım kadar yakın, sol yerindeki Rusya'nın yerindekileri olmasa Avrupa'dan Güney'e şamalı. Ötmedi sonday solun bizde sosun ayıptı, İskender kalasınlar. Sizlerden bana dev kemaliyetlik jasların Sovyet armiyasının katarında sululuklet yatığıt. Yani bana dev sojastlarıga gelindir, yıldan da soğusta kaçkan onu. Yayla bilemiz, oraya sepe kırmayıp, ne sululuklarını öte görek 3 yıl bolasındaydı. Sodan 48 yılı mayga şeyin, ben 3 yıl sonunda yedi kaldı. Sonra 3 yıl ötüp sol 48 yılı maydan ayağında, yüzünün basında elgi geldi. 6 yılda sol. Sonra elgi gülgesinin evdekiler kaybet yetti basır. Çota tamsır şöyle, dede kulun davvadı bak yiyim geldi de davvadı bak yırtık. Oy bana beni ne istebi, jumus istep, öğen be, nimeyle jumus istep. Ondan da akırın, şaman gösterisi altı kıvas, 7'nin yarısını okuyup, şaman gösterisi okuğa akırın gelip bir derge var, yerime kıvaysa ufakta tutuyor böyle. Sonra kakar diline bağlı, boy oyunda 8'in kadar okup gelip, soğuk bastakasını alıp getti de, onu solup soğan ayıtlı doküment yazıp verip, bana sonra ne kılgandı. Sonra ben pedagojistliğe varıp, 49-53 okul yılında, soğan barı tuttum. Üst tabaktan eğitim taptırıp, sonra okup gittim, sonra 53. yılı bitirip, sonra bulamalık çıktım. Ondan kaytadan presini okup geldim, sonra gelin ortalıktaki nav. Hani merdiyelerden yere, İstolya'da 45 yıl durdum. Sonra geldi 32 yıl bu karmastan, iş kaydı Ağustan da yoksa 32 yıl bala terbiyeli, yaşım Ağustat oldu. Sonra cemiyet geri oldu. Sonra şimdi akırın odan beri yürüp yatır. Biz yakışık kaldım, 35 yıl baktam. Gülatır yani. Mektep olsun bir yurt ömürge gittik, biz tırgalımız gitti, oylamış yok.
Әйтеуір тарихқа деген соның бізге тарихы барлығы бітті міне. Жоқ, ветерандар қалған. Осы солтүстік Қазақстан облысы жалғыз мен ғана Қазақтан қалған. Адам да жоқ. Орыстар да шамалы осы. 10 шақты бар ма жоқ па бұнда. Енді бір жыл жарым жылда бітеді сәрсем, адам да қалмайды. Міне осы сияқты соған әйтеуір жетіп етті мына бейбіт өмірді. Және соны көріп келе жатырмыз, иә. Ақырын өмірдің оттар адамға осының бәрі қызық, иә. Кәдімгі тарих сияқты. Міне оқымастан сендер міне білім алып, қазір ауылды өзіміздің елімізде оқып бітіріп сосын оқығысы келгенде шетелге барып оқып білім алып жатыр. Ерінбеген кісі білімнің несі таусылмайтын, аспирантура, академияға шейін оқи беруге болады, мүмкіндік болса, білім қай уақытта болсын керек. Соны енді әрмен қарай жалғастырып, сол білімнің биік шыңына көтеріліп беріңдер. Ол абыройдықтарды соны бітіріп, болашақ заманымыздың жақсы белсенді азаматтары болыңдар, қарақтарым сол менің айтатыным. Ер көгерер деген бар, үлкендерден бата алған. Жер көгерер деген бар, жауыменен қашаннан. Менің айтар алғысым, жаратқан ием жар болып қалдырмасын қатардан. Жаңа Құдайым оңдасын, оң жолында бастасын. Жортқандай жолдарың болсын, жолдастарың қыдыр болсын. Адассаңдар жолға сарып жүрсін, пәлекет келсе қағып жүрсін. Сайрамда бар сансыз әулие, отырарда бар отсыз әулие. Түркістанда Қожақмет, Мәдинада Мұхаммед бәрі бірдей қолдасын. Алла тағала тауларменен таластырсын, жұлдыздармен жалғастырсын. Жамандардан адастырып, жақсыларға қарай жанастырсын. Білім мен ғылым жолында биік шыңға самғаңдар, қос қанаттарың талмасын, жамандық тәлім алмаңдар. Даналардың дәстүрін жаңалаңдар, жалғаңдар. Еліміздің төрт құбыласы, солтүстік пен оңтүстік, батыс пен шығыстың қай жағына сапар шегіп барсаңдар, әрқашан дауылдарыңда айнадай болып жарқырап жатқан теп-тегіс жол болсын. Аллаху акбар. Балдар рахметтерін айтыңыздар. Рахмет ата. Рахмет. Осылардың бәрі ескерткіш қой бұны адамның. Мен әкелуген атқыр еткен елдер сонағы армиядағы войске часть келген жоқ, келетін шығарады. Шеріп жылдар ен аралы бар.